Батыс Қазақстан облысының тәртіп сақшылары кезекті жолда қабылдау акциясын өткізуде. Еліміз бойынша ұйымдастырылған шара 2 күнге, яғни 9-10 қыркүйекке дейін жалғасады. Негізгі мақсат халықпен тығыз байланыс орнатып, тұрғындардың көкейдегі сауалдарына жауап беру. Жыл басынан бері жол көлік оқиғасынан 65 адам қаза тауып, 288 тұлға көптеген дене жарақатын алған. Акцияның мақсаты азаматтармен және полиция қызметкерлерін қатынасын жасарту. Қазіргі таңда біздің Қазақстан Республикасы Батыс Қазақстан облысының аумағында 205 жол көлік оқиғасы тіркеліп. Қала тұрғындары әкімшілік, жергілікті полиция және көші-қон қызметі мәселелері бойынша полиция департаментіне жүгіне алады. Алғашқы жарты күннің өзінде 30-дан астам адамға құқықтық кеңес берілді. Қазірдегі мұнда деген пешеходтар бар мен жерде деген. Кейбір жерде дұрыс тұр, кейбір жерде бүкіл қаланың ішінде деген пешеходпен өтеді. Сіздер деген мына жақтан жүріп жатқанда, енді мен как көлік жүргізушісі болып айтып тұрмын ғой. Өздеріңіз білдім, сіздер келатып тоқтамай өтіп кетеді мысалы. Жақындап қалғанда бір 5 минут, 2 метр қалғанда деген. Соның бәрін деген халыққа бол деген қазірден бастап енді түсіндіреді деп мен айта алмаймын, бірақ соның деген қазір балабақшадан бастау керек болып тұр ғой. Жолда қабылдау акциясы Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің нұсқауы бойынша ұйымдастырылып отыр. Облыс орталығында аталмыш акция 3 орында өтуде. Қорытындысы 10 қыркүйек күні кешке жарияланады.